Сәлеметсіздер, мен жаңа блогыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде понедельник үші, кеші уже түні. Мен қазір ғана Мако екеуміз магнумға барып келдік. Қазір сіздерге не алғанымызды көрсетейін. Осындай покупкалардың болмағанда тек көп уақыт болған еді. Сондықтан да көреміз. Так, мына жақта бізде мынау сүт, мынау Активия, потом Фьюсти. Мына жерде екі сырный соус. Кстати, тек қана мынандай сырный соус алыңыздар. Қалғандары онша емес. Екеу майонез. Обычные, классические влажные салфетки. И мен шашым қазір, сіздер әлі білмейсіздер, инстаграмда болмасаңыздар, қазір көрсетем. Короче, вот мынандай не алдым, типа маска шашқа. Менікі қазір сухой, ослабленный, поврежденный болғандықтан осындай алдым. Потом бір лимон салафансыз, как всегда. Кофе три в одном, этот рис, крыш. Потом мына жерде картошка. Мынау сәбіз, мына жерде мынандай типа капучино, бірақ капучино екені, конечно, кожда капучино болмайды, но көрейік. И мынау сүт, этот кокос дамы бар екен, көрейік деп алдым тоже. Мына жерде мынандай кекстер бешеменен, потом шоколадный орео, анандай груша, она өте күшті груша, дюшес деп аталады, прям жынды. Бізге балка кемізге ұнайды. Көп жемейміз, вот екі кейін нормально. Чай. Мындай чай, біз үйде бәрі бітқаған болатын. Томат, жұмыртқа, макароны, этот не, зуная паста, зира, этот сары май. Маукаға ұнайды, маукаға ұнайды, осы зира тамаққа қосқан, маған мүлдем ұнамайды. Потом зуная щетка. Менде мынандай мягкий болу үшін алдым, менде негізінде бар. Просто мен тісімді қазір емдетіп жатырмын, маған мягкий керек болды. Но тоже тіске жақсы дедім. Бізде блог түсірмеме 2 ма 3 ма апта болып қалған болатын. Сіздерде көп, менде негізі көп жаңалық жиналып қалдым. Алдында мен чуда понедельник күні блог бастаған болатын арғы аптада. Бір одан кейін мен среда күні стоматологқа барған болатынмын. И менде бұрында айтқан болатын, күзде ма мына екі жерімде ақыл тісі шығып жатыр, ерте шығып жатыр екен. Стоматолог та айтты, ерте шығып жатыр, 22-23 жаста шығу керек саған деп. Потом мұны, и ол өсе ма жатыр екен, и плюс оған менде аузымда орын жоқ екен. Потом ол тезірек шықсын деп оның бетін былай кесіп тастады, ашып берді жолды. Ана десінамды кесіп, конечно, өте күшті нәрсе емес. Потом маған негізі қатты ауырады деп айтқан жоқ, но менде қазір просто ужасно ауырады. Прям уже бүгін бір аптадай уақыт өтіп қалды, әлі ауырады. Бұдан кейін мен сөйлей алмадым, средадан кейін мүлдем сөйлей алмаймын, сөйлеген қиын болды. И влог сонымен тоқтап қалды. Қазір өзі өте қатты қиналып сөйлеп отырмын. Күнде антибиотиктар ішемін, солар арқылы мен өзімді кішкене сақтаймын. Оларды ішпесем просто невозможно болып кетеді. Жүрген, өмір сүрген, и тоже тамақ жеген, даже су ішкен өте қиын. Жағдайым өте сондай болып жатыр. Одан кейін мен шашымды боядым. Мен инстаграм жазылушыларым болсаңыздар білесіздер, мынандай фиолетовый пепельный цветке боядым. Өте қатты қуаныштымын. Осыны 6 сағат бойы бояды, таңғы 10-нан түскі 4-ке дейін. Бірақ өте қатты қуаныштымын, маған жараса ма жазып кеттіңіздер. Мен қазір шашым жарайын деп тұрған жоқ. Вот мына жерден бастап, короче, боядық. Вот жаңағы масканың ана ұштары көрдіңіздер ма, кішкене мындай ухаживать ету керек ұштарына, сондықтан да соған арнайы алдым питательный масканы негізінде. Соны істеп көрейін, потом жақсы ма жаман ба айтамын. Мен кешеден бері біздің үйде стиркана уже, кеше түнде жасап жатырмын стирка. Былай тұрған, ол бір партиясын уже орнына қойдық. Тағы да бүгін күні бойы жудым, және тағы да жуылып жатыр. Вот. Так, достар, қазір мына жақты жинап, сіздерменен кішкене әңгіме айтайын деп шештім. Всегда мен бетіме қаратып қойып әңгіме айтамын. Осы жолы типа жинап, іспенен істемен әңгіме айтатын боламын. Қазір кішкене жөндеп қояйын сіздерді. Біріншіден, менің ішімде влог түсірмегеніме өте көп уақыт өткен болатын. Және де айтып кеттім, көп жаңалықтар болды. И бүгін мен қазір уже Алматыдамын. И мен бүгін вообще сабақтың уже екінші күні, бірақ мен әлі сабаққа барған жоқпын. Бірінші күні мен ауырып қалған себеппенен барған жоқпын. Бүгін бізде тек қана лекция болды. Потом лекцияға барлығы бармаймыз деп шешіпті понедельник күні. Сондықтан да оған да мен барған жоқпын. Екі күн уже үйде жаттым.
Вот, сондықтан да ертең среда, үшінші күн, ертең сабаққа барамын. Семестр, екінші семестр басталады. Екінші семестр деген, вообще семестр, жаңа семестр басталғанда универде ол 90 сияқты емес, яғни, ну, жалғастырып кетпейсіздер сол сабақты, жаңа семестр басталғанда сіздер вообще басынан бастап басқа сабақтарды үйренесіздер. Жаңа сабақтар үйренесіздер, жаңа мұғалімдер сіздерге сабақ беретін болады, барлық жаңадан болады, сондықтан да аздап қызықтау, тек қана аздап қана. Вот, ертең бізге жаңа төрт па сабақ қосылды, точнее. Вот, солай. Достар, потом астына жазып кетіңіздерші. Мен негізінде осы аптада влог апталығын бастаймын деп ойлаған болатынмын. Яғни күн сайын 7 күн бойы 7 влог болады бөлек-бөлек әр күндікі. Бірақ та потом ойландым, мен күнде влогтар, сіздер негізі ұзақ влогтар жақсы көресіздер, бірақ та күнде түсірген влогтар олар 20 минуттан болмайды. Өйткені мен өйтіп көп материал түсіре алмайтын сияқтымын. Сондықтан да бірінші сіздердің ойларыңызды сұрап алғым келді. Сондықтан да астына жазып кетіңіздерші, сіздер қандай влогтарды қалайтын едіңіздер? Яғни күнде, мысалы понедельниктің влог, күнде 10 минуттан, немесе одан да аз, примерно 10 минуттан влогтар қалайтын едіңіздер? Немесе 2-3 күн, бірақ та 20 минуттан, немесе одан да көп влогтарды қалайтын ба едіңіздер? Соны астына комментарий жазып кетіңіздер, чтоб мен келесі аптада білетін боламын, қалай сіздерге ыңғайлы екен. Осы жолғы влогтарды, осы аптаның влогын өзім үйреніп қалған сияқты жасайтын боламын. Ал сіздер қалағандай келесі аптадан бастаймын, сондықтан да комментарийді жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін, ой, қазір енді мен пастельдерді салдым. Менде бір пастель, екі пастель болды. Мен потом келіп ракинаны и нені жуам, ваннаны. Мынаяқ уже соқтырға жауып қоям, ұмытып кетіппін. И қазір холодильник жуа кеттім. Жоқ, холодильник жаттап алыңыздар, қандай болып тұрғанын. Гараздың жасына кір, барлық жақтың бәрі кір. Өйткені бір айдан көп уақыт жуылған жоқ. Мына жақтар, менде біздің холодильниктің бір плюсы, мына жерде решеткада ол қатты кір болмайды, тек қана оттан жақ қатты кір болады. Бізде шудағы үйіміздегі холодильниктің бәрі стеклянный, қатты кір болады. Вот, мына жерде қатты кір болмайды, өйткені барлығы тесік. Вот. Қазір жууға кеттім, болды барлық жақ. Ол жоқ кеткен. Так вот, таптаза бәрі. Чисто там. Порядок. Күшті болды, прям жақсы. Қазір енді ішін бәрін саламын да, вот мына жерін қараңыздар, просто ужасно болып кеткен, қолымен ұстап тастаған адамдардың бәрі. Осындай мындай кір нәрселерді комбикпен жуамын всегда. И бәрі айнадай болады қазір осы жақта. Достар, вот барлық жақ айнадай болды, прям как новенький. Еще мына жерде мындай газдың қасында тұрғандықтан барлығы май болып кеткен, мындай точка-точка майлар өте көп уақыт кетті. Соның бәрін сүрткенге осы майларды кетірген. Зато аппақ әдемі болды. Красота. Енді ыдыстарды жуып қалдым. Ыдыстар жуам. Так, достар, менің соңғы кадрымнан кейін өте-өте көп күн өтті. Ол күндердің барлығында мен просто тупо өмір сүрдім. Бүгін бізде суббота. Қазір сіздер бүгін біздің не тамақ ішкенімізді көріп алыңыздар. Бүгін бізде гороховый суп и минтай деген қуырылған балық. Бүгін осы тамақтарды іштік и қазір түнгі сағат 2 болды. Мен қайта ұйықтаған жоқпын. Мен өзімнің режимімді просто өте ужасныйға бұзып алдым. Вот. Бірақ ертең менде план болып тұр. Надеюсь, орындалады. 8-де немесе 9-да хотя бы 10-да тұру. Надеюсь, орындалады. Ертең маған арай көмектесу керек оны орындауға. Ертең мен арай келем деген. Надеюсь, келіп оятады, ұмытып кетпейді. Или өзі ұйықтап қалмайтын, ол ұйықтап қалмайтын, но ұмытып кетпейді деген ойдамын, немен тұра аламын деген үміттемін. Так, достар, қазір сағат кешкі 5 болды, мен енді тұрдым. Вообще ужас. Мен режим көрдіңіздер, қалай құртылып кеткенін. Сағат таңғы 8:30 ұйықтадым. Білмеймін, қалай енді жөндейтінді. Ертең уже понедельник, ертең сабағым басталады. Алдыңғы бір апта мен сабаққа барған жоқпын, просто амебалар сияқты өмір сүрдім ғой. Просто ұйықтаймын, тұрам. Мен осындай өмір сүргенде өзімді өте қатты жек көріп кетемін просто. Амын, мен, кстати, цветім, сіздер енді жақсырақ көре аласыздар, өйткені жолды дұрыс емес көрдіңіздер. Просто вот өте әдемі, маған өте қатты ұнайды, біреулерге ұнамайтын шығар, бірақ маған өте қатты ұнайды.
Мен үшіна чемоданчикті дейіне қойдым. Бұл чемоданчик тағы бір сумка менен шуға кетеді. Өз жалғыз. Бұл жерде... Ой-ой-ой. Бұл жерде, короче, елкалар. Ну, кішкентай елка. Жаңа жылдық украшения. Жаңа жылдық пастель. Сондайлар. Мінекен сумка менен баука салып жерет шуға. Сылар жинастырып қойдым. Мен жерде еще қыстық аяқ киімдер сондай заттар. Сағат бір болды. Мен ағылшын істеуге оттым. Қазір бізге біз дәстүрді өтіп жатыр екенбіз. Қазір ана аптада өтіпті. Қазір көп дәстүрлерді қазақтың аударамын орысшаға. Потом тағы үш өзің білетін дәстүрді жазу керек екен. Мен бүгін отырып істеймін деп шештім. Сондықтан да кеттік жазып кірсек. Так. Аударып біттім и где-то бір 5-6 дәстүр туралы айтылдым. Бір қызығым, ішіндегі 1-2 дәстүрді мен даже білмейді екем, онда бізде бар екенін. Қызық негізінде. Шынымен де біреуі қыздарға қатысты, біреуі ұлдарға қатысты, мен білмейді екем. Подкаст біттім, сағат уже 2 болып қалды. Так, достар, менің понедельнигімді бітуге аз қалды. Кеймен шашым тағы да бірі толықты көріп шықсаңыздар. Мен шашым еще көп сұрайды. Қанша сағат кетті, аққылдыру үшін. Өйткені менде қап-қара шаштар болатын. Айтқандай 6-6 жарым сағат кетті. Бірақ та сонда да мына жерлерін байқасаңыздар, полностью ақ бола алмады. Мынандай ұштары, өйткені ұштары күшті цвет жоқты, жағылды. Өйткені олар басында өздері сарғыштау болғандықтан мына жақтарында қиындау болды. И олар кішкене жақынырақ келіп әдемілеп қараса сарғыштау не береді, оттенок береді. Бірақ та сондықтан да оларды тағы да бір рет солай ағартқан ағарту керек потом. Сразу істеуге болмайды, өйткені шаш вообще өліп қалады. Сондықтан да кішкене уақыт өткеннен кейін мүмкін тағы да бір рет ағартып тонировка жасайтын шығармын. Кстати, ертеңгі апта жаңа немді көріп шықтым, расписаниямды, сабақтардың қалай тұратын, қандай сабақ болатын, барлық аптаны көріп шықтым. И самый қиын, самый көп сабақ болатын күн ол понедельник екен. Ал қалған күндерінде нормально қатты қиын емес, вторник вообще өте сондай оңай күн. Келесі ертең панельдік күні мен жаңа влог түсіремін. Және сіздер астына комментарийге мен күнде өзімнің сабақ кестемді, содан кейін барып универдік күндерімді түсірейін ба? Жас кетіңіздер, өйткені мен вообще көп болды. Универде студенттік өмірді көрсетпегеніме. Үйде көп түсірем, сондықтан да мен енді кішкене болсын, универді бітірген соң қарап жатқанда еске түсетіндей, студенттік кездерді де көргім келеді, түсіргім келеді, есте қалатындай. Сондықтан да сіздер де комментарий жазып кетіңіздер, сіздерге қызық па, қызық емес па. Келесі аптада мен көбірек влог түсіруге тырысамын, сіздерге көбірек шығаруға, өйткені шынымен де мен білем жоқ болып кеткеніме, бірақ та сіздердің де күтіп маған күнде дайректке көп сообщениялар келеді, қашан влог, қашан деп. Рахмет менен күтіп сұрап жатқандарыңызға, всегда қызығып менің неге жоқ болып кеткенімді, бірақ өзім де шын айтқанда білмеймін. Кстати, келесі влогтарда мен осындай боялған шаштарға күтім, яғни уход жайлы да айтайын. Егер де қаласаңыздар, мен уже примерно список жазып қойдым. Влогтарымда не айтайын, не қызық. Сонымен қатар сіздер де жазып кетіңіздер. Сіздерге влогтарда не жайлы естіген қызық, не жайлы көрген қызық. Может, уход, ана жолы бұрында айтқан спам. Спа вечер деген видеоларды қаласаңыздар. Сонымен қатар мамандық жайлы видеоларды қаласаңыздар, влогта талқылағанды, басқа адамдардан сұрағанды, барлығын астына комментарий жазып кетіңіздер. Келесі апта күшті болады деген үміттемін. Өйткені ертеңгі менде бір кішкене пландар бар. Оны сіздер келесі мен влогтарымда немесе менің инстаграмдан көре аласыздар. Инстаграмға тікелей ссылканы мен комментарий жазып кетемін. Жазылып қойыңыздар. Ал енді мен қазір жуынып, потом ұйықтаймын. Сіздермен де қоштасатын уақыт келді. Сондықтан да мен бірге влогты көргендеріңізге, күткендеріңізге рахмет. Келесі влогтарда кездескенше, всем пока.